мұнайшы мен теңізші үшін Маңғыстаудан асқан мекен жоқ. Қойнауы қазынаға толы кен орындардың біразы осы өлкеде шоғырланған. Облыс мемлекетіміздің мұнайғы саласына қан жүгіртіп, ел экономикасын жандандырып келеді. Ал өмірін теңізбен байланыстырғысы келген жанға 5 мемлекетті біріктірген қарт Каспий бар. Еуропа мен Азияны жалғап тұрған қыста суық атпайтын жалғыз теңіз порты да Ақтау қаласында орналасқан. Бүгінде Маңғыстау облысында осы қос кәсіпті де қатар игерген отбасы бар. Қанжановтар әулетінің отағасы құрметті теңізші болса, бүгінде оның ұлдарын ел мұнайшы ретінде тани бастады. Жас теңізшінің сәбилік қалпынан әлі де айығып үлгермеген дөңгелек балғын жүзінде ерекше бір сүйкімділік бар. Бет бояуы тотыға тұрса да, әдемі ұсақ тістерін кіршікте шала қоймаған. Жарланбай біткен жазық маңдайы ашық жанды, ақ жарқындығынан қартады. Рас, оның бойында өзі шамалас ересектерге тән ұшқалақтық жоқ. Керісінше, әлденендей жауаптылықты сезінген байыптылық, ойлылық бар. Көз құйрығынан мезгілсіз түскен алғашқы әжімізінің сызаты байқалады. Болатқан, белгілі қаламгер Әбу Сәрсенбаевтың «Капитан ұлы» повесіндегі басты кейіпкер. Тағдырдың тауқыметін көп тартқан, әкеден ерте арылған жас теңізші. Сәлемім, сен қалай жүрсің мұна теңіздің ішінде? Жап-жас құртақырдай бала кезің. Тәуірхан Қанжанов оқып отырған шығармадағы жас кейіпкердің прототипі өзі. Дәлірек айтқанда 14 жастағы кезі. Тағдырдың жазуымен ағамыз дәл сол уақытта әкеден көз жазып қалыпты. Осы кезден бастап бұғанасы бекі білгірмеген қаршадай баланың тіршілік үшін арпалысы басталды. Өзімнен кейін екенім бұл, бірішкентай қарындасым бұл. Семья жағдайы жаңағыдай болғасын, үйде бас көтерер ешкім жоқ. Сосын амалсыздан оқуды тастап, тастағанда да мектепке барғанда мектеп шығарғысы келмеді. Себебі жақсы оқыдым. Өмір жолы өзгеше өрбегенде Тәуірхан Әбуханұлы оқуды ойдағыдай тәмамдап, үздік оқушы атанар ма еді. Алайда мектепте 8 сыныптық біліммен шектеліп, 14 жасынан өмірдің өзінен сабақ алуға кірісті. Анасының, іні қарындастарының күні өзіне қараған соң ерте есейді. Ересектермен қатар еңбектенуге ұмтылып, кеме механигіне көмекшілік етіп жүрді. Негізгі міндеті жағада болғанымен, бала жүрек әке жолымен ашық теңізге шығуды көкседі. Теңізге шыққан үлкен кісілермен бірге жүрген кісілерге балаға рұқсат етілмейді. Бірақ ол кісілерге еңбек күн, еңбек ақы көп жазылатынын біледі екен әкем. Сондықтан алып кетпейтін білгеннен кейін осындай балықты жинауға арналған жәшіктің ортасына бала тығылып қалған. Күнкөріс қамығысып, бір жағынан теңізге асыққан бала осылайша кеме ішінде кете барды. Үлкендердің көзіне түсіп қалудан сақтанып, күн ұзаққа жасырынса да, жағадан хабар жетіп, тасадан шығуына тура келді. Ол кезде кемедегі ересектердің қатарында теңіз өмірімен танысуға шыққан Қазақстан Республикасының халық жазушысы Әбу Сәрсенбаев та бар еді. Сен жөнінде мен кітап жазамын. Сенің жаңағы қарындасыңның аттарын өзіңнің атыңды ауыстырамын. Өзіңнің атыңды Тәуірхан боласың, енді Болатқан боласың. Әніңнің аты Самат болады, қарындасыңның аты Жәния болады, Әзімұханның аты Әзімұхан болады, Әзеш болады, сөйтіп қалдырам деп сөйтеді ғой. Осылайша Тәуірхан Қанжанов қайғыдан қабырғасы қайысса да қайсарлығымен қаламгердің көзіне түсті. Жазушы өжет баланы сөзге тартып, кейіннен өз шығармасына арқау етті. 1959 жылы жазылған «Капитан ұлы» бірнеше жылдан кейін толқында туғандар жинағына енді. Ал ашық теңіздің дәмін алғаш татқан ағамыз өмірлік кәсібін осылай тауыпты. Маңғыстау облысында шойын жыл болмаған барлық азық түлік, барлық түгел керек жарақтың бәрі су жолымен осы Баутин портына арқылы тасымалданған, бүкіл облыс осы Баутин порты арқылы
қамтамасыз етілген. Сондықтан сол кездегі жұмыс атқарған теңізшілерді барлығында, соның ішінде Тәкеңді де бір ер жүрек батыр деп атауға болады. Тәуірхан Қанжанов теңіз ісіне өмірінің 56 жылын арнаған жан. Жарты ғасырдан астам уақыт ішінде ол қарт Каспийдің түкпір-түкпірін кезіп шыққан. Асаудай бұлқынып, кәріне мінген кезіне де тулаған толқындары басылып, жуас жатқан шағына да көп болыпты. Әр сапар қатерге толы. Әсіресе 1958 жыл ерекше есінде қалыпты. Ол кезде ағамыз небәрі 15 жаста. Сонда да кәнігі балықшылармен бірге ит балығы аулауға шығыпты. Сол жылы қыс қатты болды, мұз қатты болды. Сол мұздың арасында барып аулап тұрып қалдық. Шыға алмай, былай да былай. Бірақ моторды толтырдық. Толтырып, енді ауылға кетеміз, шығамыз деп тұрғанда астымызда мұз жарылды. 27-ден мұздың үстінде қалдық. Ол уақытта рация жоқ. 7-ші күні таңертең бір сағат 11-дің шамасында гүрілдеген бір дыбыс естілді. Сосын бәрімізді бір дал гүрілдесілді, гүрілесілді деп қарадық, аспанға қарасақ бір самолет келатыр екен. Жеті күн жалаңымыздың үстінде жатса да, ол теңізден бас тарта алмады. Керісінше, Атыраудағы теңізшілерді даярлау мектебінде білімін жетілдіріп, механик мамандығын меңгеріп шықты. Елге келген соң көп ұзамай кемелердің біріне қызметке орналасыпты. Механик болып келгеннен кейін мен ең бірінші 9 адам я командасы бар неге кеттім, сонда мен ойладым. Мен қарашы, 9 адам. 9 адамның құрғанда 5 семьясы бар. 45 адам. 45 адамның бәрі маған қарап отыр. Себебі механик деген сол кеменің жүрегі. 56 жыл бойы кеменің жүрегі болған Тәуірхан Қанжанов бүгінде отбасының тірегі. Еңбек жолында апатсыз қызмет үшін сан мәрте марапат алса, жанұяда ол қызының ыстық ықыласына бөленіп келеді. Оның жұбайы Айсәуле Жәбек қызымен шаңырақ көтергеніне биыл жарты ғасырдан асыпты. Бұл кісі әкеліп тастағаннан кейін Айжарымнан келген кетіп Алтайда келді ғой теңізден. Сосын енді бөтен үйде де жүре бересің ғой, өзің келгесің. Балдардың алдыңғы жағы қиындау болды. Енем болды, ол уақытта кішкене көмектесті. Сосын ол үйде 5 жылдай отырғасын бөлек үйге шығып, өзіміз бөлек болдық. Содан кейін екінші қызым 5 жасқа келгесін, мен осыған бала бақтырып үйреттім. Айсәуле Қанжанова алтын алқа иегері, ағамызбен 3 жыл 6 қыз тәрбиелеп өсірді. Отағасы айлап теңізге кеткенде олардың күтімімен көбіне бір өзі айналысқан. Ешқандай сабағына мен қайсысын оқыватсыңдар, қалай істедіңдер, мынаны дұрыс жасамапсың деген жоқпын, өздері оқыды, бірақ бәрі жақсы оқыды. Әке көрген оқ жонар, ана көрген томшер. Бұл отбасының да ұлдары әкеден тәлім алды, қыздары анаға қарап бой түседі. Мінезі қатты деп айта алмаймын. Артық ұрыспайды. Орнымен артық кетіп баратса енді арасында жаңа ұрсық қояды. Енді білгенін үйретіп жатыр ғой. Анамыз ісмер кісі, қолынан он саусағынан өнер тамған деуге болады. Біздер өзіміз кешеге дейін университетті, ол кезде институтты бітіргенге шейін анамыздың қолынан шыққан телпекті, анамыздың қолынан шыққан көйлекті киіп өстік. Әке тәлімі мен ана тәрбиесін сіңіріп өскен ұл қыз бүгінде өз алдына отау иелері. Алайда олардың ешқайсысы қазақ үшін қастерлі ұғым қара шаңырақты естен шығармайды. Туған күнде жиналу, жыл сайын міндетті түрде наурызды, жаңа жылды сол үйде қарсы алу, кішкентай өмірге келген баланы сәбиге ең бірінші сол үйге апару, жиендер болсын, жиен келіндер болсын, барлығын сол үйдің босағасына түсіру бізде үлкен осындай үрдіске айналған. Бүгінде бұл отбасының ұлы да қызы да өмірден өз орындарын тапты. Қазір түрлі саланың басығасында жүр. Алты қыздың дені білім саласын таңдапты. Ал үш ұлдың екеуі мұнай саласында қызмет етсе, біреуі әке жолын жалғап келеді. Олардың үлкені Амантай, мұнайшы. Ірі шетелдік компанияда қатардағы қызметшіден бастап кеңесші дәрежесіне дейін көтерілген. Жастайынан ата мен әжесінің тәрбиесінде болса да, әке шешенің тағылымы бөлек дейді. Менің әкемнің бір ойымда қалғаны, мен Астраханда оқып жүргенде, жоғары курста жүргенде келді әкем. Келгенде жұмыс жайында бір үлкен кеме алып қабылдап алып кетуге келген екен. Сол неде Астраханский судоверфный үлкен завод болды содан.
сол кезде күнде кешке келеді да бірдеңелерді жазып отырады да. Мен сұраймын, папа, не жазып жатсың деп. Сонда айтады, бұл кісілер енді кемені тапсырғанда бәрін тексеріп алу керек қой. Бұл кісі механик болып барып отыр. Бұл кісінің қолынан бәрі өту керек. Сонда енді олар ойлаған, бір қазақтың бір қара кісі келді, бұны не істейміз деп жайлап бәрін тапсыра берейін деген ғой. Сосын папам олардың бәрімен айқайласпай, тек қандай недоделкі, қандай кемшіліктер бар, соны жазып, тек күнде бере берген ғой. Сосын үш күн өткеннен кейін бұлар түсінгенде, бригада сварщиктерді, дәнекерлеушілер, ремонтниктерді, монтажниктерді кіргізіп, екі апта тағы жұмыс жасап, кемені дәл сондай керек жағдайына келтіріп, содан кейін барып бұл кісі қол қойған жұмыстарына. Сонда мен түсіндім, что өзінің кәсіби мамандығының жақсы маманы, өте жоғары дәрежелі маманы екенін әкемнің сонда түсіндім. Тәуірхан Әбуханұлы және Айсәуле Жапекқызы Қанжановтар әулетінің қос бәйтерегі іспетті. 30 немеренің, 4 шөберенің ортасында күн кешуде. Олардың алды жоғарғы оқу орнын тәмамдаса, кейінгілері әлі бесікке бөленуде. Біздің балалық шағымыздың ең керемет кезеңдері ол ата әжеміздің қасында өткен кезеңдер болып саналады. Мен өзім өскенімнен атамның өте жомарт жан екенін білемін. Себебі мен атамның үйінде көпке дейін бірге тұрдық. Сол кезде адамдардың кішкентайда болса, материалды жағынан болса да, моральды жағынан болса да көмек сұрап келгенде әрқашанда көмектесіп жатқанын мен көріп, өзім содан мен мотивация алатынмын. Біздің атамыз бен әжеміздің еңбекқорлығына біз әрдайым немерелері барлығымыз таң қалып, тамсанып қараймыз. Және де ең алдымен бізге ата-анамыздан бұрын үлгі тұтар адамымыз біздің атамыз бен әжеміз. Балықтың проблемасы туындаса, бұл кісілердің жаңа ақсақалы мына балықтың айналасында мынандай мәселелер туындап жатыр деп ақыл кеңестерін айтып отырады. Немесе жаңағы балық саласындағы жаңа су комитеті бар, түрлі мемлекеттік құзырлы органдар бар ғой. Сол органдарда балалары, немерелері, қыздары, келіндері барлығы жұмыс істеп, мінекей өзінің кішігірім бір кірпішін облыстың дамуына, мемлекеттің дамуына қосып келеді. Мендік өмірдің бар белестері осы ғана. Әзірге масаттана көрсетер өрім жоқ. Өрлесем деген арманым зор. Жас бұғанама жүктілген семья тауқыметі де жеңіл емес. Бірақ оқымай болмайды. Бұл капитан ұлындағы жас Болатқанның сөзі. Тәуірхан ағамыз шығармадағы кейіпкерінің өрлесем деген асқақ арманын шынайы өмірде орындады. Жас бұғанасына жүктілген жанұя тауқыметін талмай көтеріп, бүгінде үлгілі әулеттің отағасына айналды. Оқыды, жетілді. Балама, жанбай сөнген шалама, жоғалды жігіт пе, үзілген үміт пе, шал мекен, жапырағы бар мекен деп айтты дейді. Ал сол сөздің ішінде қаншама не жатыр, мысалы айтқан лирика жатыр. Бұл өлең жолдары Қасым Аманжоловқа тиесілі десе, Тәуірхан ағамызды алып бәйтерекке баласақ, ұрпағын жайқалған жапыраққа теңейміз.